Джон Хэконның сендіру бөлімінде ойша жаттығудың мүмкіндіктері шексіз, ал оның нәтижелері мәңгілік. Бірақ табысқа қол жеткізу үшін кейбіреу ғана өздерінің ойларын тиісті арнаға бұрады. Көп жағдайда барлығы өз еркіне жіберіледі. Мінекей, осылай айтылған сөздердегі сіздерге қазір Джон Хэконның бір техникасын айтамын. Осы аффирмацияны айту арқылы сіздің өміріңіз өзгеретініне сенемін. Қайта-қайта айтыңыз және де армандарыңыз орындалсын. Менің армандарым оңай әрі тез орындалуда. Менің барлық армандарым оңай және тез орындалуда. Менің армандарым оңай әрі тез орындалуда. Менің барлық армандарым оңай және тез орындалуда. Менің барлық армандарым оңай және тез орындалуда. Менің армандарым